Сыр елінің креативті жастары тағы бір туындының тұсауын кесті. «Сүйгенді сүй» қысқа метражды фильмі олардың қажырлы еңбегінің кезекті жемісі. Осының алдында жарыққа шыққан «Белес» фильмі қалың көпшіліктің көзайымына айналған болатын. Қазір үшінші киноның түсірілімі басталып кеткен. Көппен бірге премьераны әріптесім Азамат Әуесханда тамашалап келген еді. Кеңірек тарқатсын. Болды, мен сенің шыққан айын соғы алып кетем, я? Алло? Кім анау? Ештік байыны? Жастар-ай. Халық арасында өзің сүйгенді емес, өзіңді сүйгенді сүй деген сөз бар. Бүгінгі қалың көрермен назарына жол тартқан қысқа метражды фильм авторлары осы сөзден шабыт алса керек. Бізге берген сұхбатында фильм авторлары осының фильмнің түсірілу барысымен және алдағы жоспарлармен бөліскен болатын. Олай болса тыңдап көрелік. Жастарымыз қателеспесе екен, дұрыс жолмен жүрсе екен деген мақсатта түсірілген кино. Енді бұл біздің екінші киномыз. Бүгін міне арнайы осы жастардың орталығында тұсауын кесіп жатырмыз. Алдағы уақытта осы кино саласын Қызылорда қаласында дамыту жоспарда бар. Алдымызға мақсат қойып отырмыз. Қазіргі уақытта да Аслан балалар кино студиясын аштық. Осы балаларды тәрбиелеп, алдағы уақытта үлкен өмірге, кино саласына оларды қосу, кино түсіріп, осы сыр елінде шыны керек өнерлі жастарымыз өте көп. Сол әсіресе осы жастардың сұранысы бойынша түсіріліп жатқан кинолар. Кинокартина желісі өмірден алынған. Жастар арасындағы заманауи сезім туралы баяндайды. Ішінде ыстық ықыласты да, сатқындық пен көралмаушылықты да көруге болады. Жастар орталығында тұсауы кесілген киноға жиналған адам қарағұрым. Сүйгенді сүйгендер өз кейіпкерлерінің образын ашуға барын салғандарын айтты. Кино туынды олардың өнер әлеміне жолдарында ашқан. Ол рөлді сомдау өзіме ұнады. Өйткені бәрі өте қызықты болды. Ешқандай қиындығы болған жоқ. Ең бастысы сол адамның кейпіне енуін керек. Сәл жағымсыздау, яғни көре жатарсыздар, бір махаббат болады қыз бен жігіт. Екеуінің арасына мен түсем, яғни жігітті өзіме тартып алуым керек. Осы алғашқы кином, осыдан кейін басқа киноларға түстім. Киноға емес, бірақ фотосессия, модельдікке шақырған болатын бірнеше рет, және оның біреуі өтті осы жақында. Енді Құдай қаласа тағы да болады деген үміттемін. Сырбойлық жастардың бұл алғашқы және соңғы туындылары емес. Мұның алдында түсірілген «Белес» қысқа метражды фильмі қазір білім ордаларында көрсетілуде. Ол болашақ мамандардың өз ісін қалай таңдау керек, кездескен қиындықты қалай жеңу керектігін әспеттейді. Ал жақын арада үшінші туынды жарық көреді. Аналарымыз бен аруларымыздың мерекесіне орай тұсауы кесіледі. 8 наурыз деген кино арнайы Аслан балалар кино студиясының оқушылары түсіп жатыр. Бұл киноға арнайы сол бізден білім алған, бізден осы 3 ай курстан өткен жастарымыз түсіп жатыр. Бұл киноның мақсаты 8 наурыз десе, бірінші шыны керек, әсіресе жас жігіттердің арасында, жастардың арасында бірінші қыздарымызға қандай сыйлық аламыз деген ой қалыптасады. Бұл киноның мақсаты неге біз қыздар, неге бірінші аналарымызды бірінші орынға қоймаймыз деген мақсатта түсіріліп жатқан кино. Алдағы уақытта бұның да тұсауын кесетін боламыз. Фильмнің авторы қысқа метражды фильмдер арқылы қызылордалық жастарды танытып, отандық кино әлемінде өзіндік орнын қалыптастыруға ниетті. Ол үшін біздің жастарымыздың қауқары мен қабілеті жетерлік дейді. Азамат Әуесхан, Бөгенбай Абасилов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Дүния атты дүрбелеңде сіз бен біз білмейтін ақпараттар көп екен. Қадірменді көрермен, біз тікелей эфирде жұмыс жасап отырмыз. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендерімізге орта толсын дейміз. Сейсенбі сәтті бастамаларға, қуанышты сәттерге, жағымды жаңалықтарға толы болғай. Біз тікелей эфирдегі бағдарламамызды өзге де тақырыптармен жалғастырамыз. Махаббат ғажап сезім жүректегі, нұрымен қуанышқа бөлер сені. Адам жүрегін нұрлы қуанышқа бөлеп, рухани қанат бітіретін ең күшті, ең асқақ сүйіспеншілік сезім ол әрине махаббат. Тіршілікті гүл десек, ал махаббат сол гүлдің нәрі. Хакім Абай атамыз махаббатсыз өмір, бос дегелі дүйім дүниенің ең асыл, жалпақ жалғанның ең кіршіксіз сезімі арқылы ғана адам өзін шынайы бақытты сезіне алатынын суреттей түседі.
Расымен де махаббат мәңгі ертегі, көңілдің күйін шертеді. Осынау асыл сезім әркез ақын жазушыларымыздың қаламына қуат беріп, шалқар шабыт сыйлап, жалпы жұртты ерекше сезімге бөлейді. Бекзада, енді осыда білесің бе, сен осы қазақ эстрадасындағы жалпы 80% әндердің осы махаббат тақырыбына арналғандығын, ал осы киноиндустрияда да осы көрсеткіш шамалас көрінеді. Сонымен қатар мамандардың зерттеуінше махаббат тақырыбында түсірілген көркем туындылар да өте көп дейді. Жаңағы сенің сөзінің дәлелі. Енді осы тұрғыда бізді тікелей эфирде тамашалап отырған көрермендерімізге де жағымды жаңалығымыз бар. Жуырда ғана осы біздің аймағымызда Азия балалар киностудиясының бастамасымен үлкен «Сүйгенді сүй» атты үлкен кино жарыққа шықты. Жақында ғана тұсаукесері болып өтті. Құрметті көрермен, біз бүгін «Сүйгенді сүй» атты киноның режиссері әрі продюсері Жасұлан Алдабергеновпен сұхбаттасатын боламыз. Қонағымызға қояр сауалдарыңыз болса, 27-90-20 біз сіздердің қоңырауларыңызды күтетін боламыз. Бағдарлама төріне, жаңа күн төріне қош келдіңіз, Жасұлан мырза. Енді өзіңіз бұл бағдарламаның төріне бірнеше мақсатпен келген болатынсыз. Бүгінде жаңаша образбен, жаңаша бастамамен келіп отырсыз. Әліңде ана айтып өткендей өздеріңіз мынау жақсы бір дүниені жарыққа шығарған екенсіздер. Жуырда ғана осы халыққа жол тартып отыр. Құтты болсын дейміз, бастамаларыңыз ұзағынан болсын. Жалпы енді сұхбатымызды бастамас бұрын осы бір фильмнің аз ғана трейлерін тамашалап алсақ. Бірге көрейік. Бүгін не істейміз? Бүгін кешке не план? Кешке ағам туған күні. Бірақ сені таппадым, болмап па еді? Иә. Мен ештеңе демеймін. Болды, мен сені шыққаннан кейін соғып алып кетемін, иә? Алло. Кім анау? Тыныштық па енді? Ей, жастар-ай. Сен бол, демалысқа шығамыз. Көрерменнің қызығушылығын оятатын, қаралымы көп киноның бірі болсын деген тілек айтқым келеді. Рахмет. Жалпы осы фильмнің шығуына, жарыққа шығуына не сізді түртті? Мақсат не бұл фильмнің? Рахмет, қайырлы күн, қызылордалықтар. Жалпы енді бұл біздің екінші киномыз. Алдыға қойған мақсатымыз үлкен, алдымызда үлкен мақсаттар бар. Алла қаласа сол мақсатымызға жетеміз деген ойдамыз. Енді бұл киноның негізгі мақсаты жаңа айтып өттіңіздер, махаббатқа байланысты. Көбісі сүйгенін бағаламай жатады. Қазір кезде мына жастар арасында өзекті проблемалардың бірі болғандықтан осы енді киноны алдағы уақытта осы YouTube каналға салатын боламыз. Енді көрермендерге түсінікті болады деген ойдамыз. Сол өмірден алынған қазір кезде жан құрбы қыздардың арасында болып жатқан дүниелерге байланысты, жас жігіттердің арасында болып жатқан дүниелердің барлығын ескере отырып түсірген болатынбыз. Енді Аслан балалар киностудиясының бастамасымен түсірілген бұл кино жеке бір адамның өміріне қатысы бар ма деген сауал келеді. Шынайы оқиғалар негізінде түсірілген осындай жағдайлар кездесіп жатыр ғой. Сценарийін кім жазды көбіне? Енді сценарийін өзім жаздым. Енді шынайы өмірден алынған жұмыста бір жігіт бар, соның оқиғасынан алынған десек те болады. Шыны керек бар, 95% шынайы өмірден алынды да, 5%-ын біз енді шамалы бұрмаладық енді, шамалы. Бірақ дегенмен де бір адамның өмірінен алынған оқиға. Жасұлан, әлгінде өзіңіз айтып өттіңіз, бұл сіздердің екінші туындыларыңыз. Алғашқысы ол «Белес» атты кино. Сол турасында өзіңіз толығырақ айтып өтсеңіз. «Белес» киносы осы 2019 қыркүйек айында тұсауын кескен болатынбыз. Бүгін міне YouTube каналға салып жатырмыз. Осыған дейін біз осы 7 ауданда, осы ауылдарда тегін көрсеткен болатынбыз. Енді бұл кинода арнайы жастардың киносы, осы сыр өңіріндегі өнерпаз жастарды жинап, соларды киноға түсіру мақсатында түсірген болатынбыз. Енді шыны керек біздің сыр елінде өнерлі жастарымыз өте көп. Енді арнайы бір жүргенді бітірмесе де, бірақ
бойында таланты бар, шығармашылығы бар жастарды қолдау мақсатында түсірген болатынбыз. Енді жаман емес, қысқа метражды фильм, 40 минуттық көп адамның көңілінен шықты десек те болады. Бұның барлығы бірінші рет кино түсірген адамдар, оператор болсын, режиссер болсын, жаңағы монтажерлар болсын. Осыған дейін шыны керек Қызылорда қаласында кино саласы дамымаған. Осы енді бізде осы Шымкент қаласын білесіздер, осыдан 10 жыл бұрын, 15 жыл бұрын кино саласына жаралы сезім 25 теңге дейді. Біз енді өзім осы жастардың ортасында жүргеннен кейін ойландым, бір шешімге келдім. Неге біз кино түсірмеске, Қызылордада жоқ нәрсені неге біз жасамасқа деген алдыма мақсат қойдым. Сол мақсатымызға кішкене болса да жетіп келе жатырмыз. Аслан киностудиясы енді қазір белгілі бір сценаристермен жұмыс жасап жатыр ма, әлде өзіңіз бірыңғай өзіңіз жазасыз ба? Енді сценаристер де бар. Біз енді сценаристерге арнайы айтып қойғанбыз, жақсы сценарий ұсынатын болсаңыздар, біз сатып аламыз, оны арнайы кино ретінде түсіреміз. Қазіргі уақытта да 8 наурыз деген оқушылардың киносы түсіріліп жатыр. Алдағы уақытта осы жақсы сценарийлер болса, біз түсіруге әрқашан дайынбыз. Шыны керек осы Қызылорда қаласын жақсы жерлерін көрсету, жастарын көрсету, сол мақсатта жақсы дүниелерді түсіретін боламыз. Жуырда тұсаукесер өткен «Сүйгенді сүй» фильміне оралсақ, киносына, жалпы бұл киноның атауына неге бұл атау берілді? Енді біз ұжыммен ақылдасып шешім қабылдадық. Енді былай айтқанда белес деп бірінші киномызды қойдық қой. Ол кинода жаңағыдай белестің ішіне барлығын сыйдырып жібердік. Жаңағы оның ішінде махаббат та бар, комедия бар, алдан қояды, мақсат қояды, биік белестерге жетеді. Ал «Сүйгенді сүй» атты киномызды да енді тақырыбы өте әдемі да, «Сүйгенді сүй», «Сүйгенді бағала» деп қойғымызда келді. Сол үшін біз осы 7-8 киноның атын бізге ұсынды, ұжым болып. Ұжыммен ақылдаса келе осы киноның атын таңдадық, «Сүйгенді сүй» деген. Киноның аты осы ондағы саундтрекке байланысты емес пе? Қазір енді көбіне сондай болып жатыр ма? Оған да байланысты, жаңағыдай көбісі киноны енді YouTube каналға саламыз, сол кезде түсінеміз. Киноны қазір мен қысқаша ғана айтып берсем де бар, бірақ сіздердің уақыттарыңызды алмайық. Көбісі жаңағыдай екі қыз жан подружка бірге жүрген құрбылар жігітін тартып алады. Кино сондай негізі, бірге жүрген. Киноның түп тамыры қыздар арасында достық жоқ дегенге саяйды ғой. Ана жігіт енді шыны керек құрбысымен жүріп кетеді, бірақ ана бұрынғы өзінің қызы өзін қатты жақсы көреді, өзін қатты жақсы көрген қызын бағаламайды. Сол мақсатта жазылған бұл сценарий. Енді көрсетілім қайда болды? Біздің аймағымызда кинотеатрлармен келіссөздер болды ма? Біз енді бұл қысқа метражды фильм болғаннан кейін қазір кезде кино прокатқа қабылдамайды. Кемінде 1 сағат 20 минут болу керек. Енді бұл бірінші киномыз 40 минуттық кино болды. Оны біз Жібек жолы кинотеатрында тұсаукесерін жасадық. Енді біз екінші киномызды «Сүйгенді сүй» өзіміздің осы сол жағалауда жастар орталығы бар, арнайы облыс әкімі салып берген, арнайы жастар үшін берілген. Сол жерге 200 адамды жинап, жабық түрде көрсетілімін жасаған болатымыз. Енді барлығы жақсы өтті деген ойдамыз, барлығы жақсы бағасын беріп жатыр, риза болып жатыр. Кино түсіру барысында енді өзіңіз көбіне осы жастармен жұмыс жасадыңыз ғой бірнеше жылдар бедерінде. Осы Аслан киностудиясы кино түсірейін деп жатыр екен. Осы Жаслан ағамызға үлкен бір қолдау көрсетіп жіберейік, бізде де талант бар еді деп тегін түрде түскен актерлар болды ма, әлде қаламақысы төленді ма? Енді шыны керек бұл жаңағы арнайы актерлар емес түскен. Осы өнер саласында жүрген студенттер болсын, арнайы кастинг жасадық. Сол кастингтен арнайы студенттер өтті жастар. Сол кастинг арқылы талантты жастарды біз көріп, оларды киноға түсірдік. Оларға біз танымалдылық сыйлаймыз. Енді бастамасы осылай басталады. Ертеңгі күні YouTube каналға салып, былай айтқанда лицо жинап, жақсы бір нәтижесін беріп жатса, ол тек бір киномен ғана тоқталып қалмайды. Осы кастингтен өткен жастарымыз алдағы уақытта өзіміздің түсірілетін киноларға біз түсіріп тұрамыз. Ал ертеңгі күні жақсы лицо жинасын, жаңағыдай Алматыға барып киноға түсе ма, ақша сұрай ма, ол өздері біледі. Біз оларға жол ашып беру.
Дұрыс. Әлгінде өзіңіз айттыңыз, сіздер елді мекендерді аралап, осы Белес фильмін көрсеттік деп, ауыл аймақтарға бардық деп. Жалпы ауыл аймақтағы сыр халқының қызығушылығы қандай? Енді шыны керек, аудандарда кино деген нәрсе әлі үйренбеген. Біздің аудан емес, Қызылорда қаласының өзі, біз кинотеатрдан көрсетпесек те, енді киноның кеткен шығындарын жартысын болса да өтеу мақсатында Натабек Ежанов театрында біз ұйымдастырған болатынбыз. Енді жаңағыдай бағасында біз 500 теңгеден қойғаннан кейін ба, жастарымыз былай көп емес та былай. Дегенмен де енді біз аудандарға бардық, тегін деген дүниенің өзіне де жастарымыз үйренбеген әлі. Сенбейді кейбіреулер. Қызылорданың киносы, давайте көруге барайық, әріптестеріміз айтып жатыр ғой. Кино, тегін кино, осындай деп. Біреу келеді, біреу келмейді дегендей. Бірақ дегенмен де енді біз соларды үйретуіміз керек. Кино индустриясын сыр елінде біз дамытуымыз керек. Аслан киностудиясы енді жалпы YouTube-та осы арнайы бизнес аккаунт құрған ба? Енді қазір мұндай мақсатта жоспарларыңыз бар ма? Қазіргі таңда кеткен шығындарды қайтару бағытында арнайы бір келіссөздер деген сияқты. Енді Аслан балалар киностудиясы 2019 жылы алғаш рет Қызылорда қаласында ашылды. Қазір кезде біз жас бүлдіршіндер, балаларды оқытып жатырмыз. Осында актер ретінде 6 жас пен 18 жас аралығындағы оқушылар тәрбиелеп жатырмыз. Қазіргі уақытта 35 жас оқып жатыр. Енді бұл ақылы негізінде айына 12 мың теңге, аптасына 3 рет сабақ. Енді бұл жаңа мұғалімдердің айлығы, жаңағы отыратын жеріміздің арендасы жалғалып отқан. Сол мақсатта қазір кезде 35 жасымыз оқып жатыр. Оның ішінде бір 10 шақтысы біздің екінші киномызға түсті. Одан кейін 8 наурыз деген үшінші киномыз таза сол 35 оқушымыздың барлығы киноға түсіп жатыр. Алла қаласа осы 8 наурыздың қарсаңында тұсаукесерін жасайтын боламыз. Енді Қазақта шымшық сойса да қасапшының өзі сойсын деген сөз бар. Осы ретте фильмде режиссерлікте, продюсерлікте де өзіңіз алып отырсыз. Кәсіби режиссер мен кәсіби продюсерді бітірген, мамандандырылған алуды ойыңызда болған жоқ па? Енді шыны керек, өзім жастар саясатында 10 жыл жүрдім ғой. Қазірде алыстаған жоқпын. Жастармен жұмыс жасап жатырмын. Шыны керек, біздің Қызылордада енді осыған дейін де мен жастарды ортасында жүргеннен кейін шығармашылыққа көп мән бере бермейміз. Біз әсіресе жастар орталығы, жастар басқармасы осы ұйымдастырылмаған жастармен жиі жұмыс жасаймыз да, жаңағы. Ал шығармашылық жастарымыз кейде қалып қоя береді. Сол мақсатта мен осы шығармашылық жастарды неге көтермеске, неге сыр елінің осында жастарын көтермеске деген мақсатта қазір кезде жұмыс жасап жатырмыз. Бәлкім оқуға да түсіп Темірбек Жүргенов атындағы. Ол да енді қазір кезде шыны керек, YouTube-та барлығы бар. Енді мен шыны керек, адам былай ізденсе, YouTube каналда барлығы тұр. Қалай режиссер, қалай картина жинау керек, қалай түсіру керек. Үлкен жаңағы режиссерлармен де тәжірибе алмасып, сұхбаттасып та жатырмын. Алматыға да барып келдім, режиссерлармен жаңағы қазақ фильмге барып қайттым, көзбен көріп. Осы жылдың аяғында Америкаға, Лос-Анджелес қаласына да бару жоспарда бар. Сол жақта өзімнің досым, бауырым Жайсан деген болашақ бағдарламасын оқып жатыр. Екеуміз келісіп қойдық, осы жылдың аяғында сол жаққа барып, енді кино әлемі ғой, сол жақта болса, Лос-Анджелесте сол жаққа барып тәжірибе алмасып келіп, енді алдымызға үлкен мақсат қойып отырмыз. 6 қысқа метражды фильм түсіреміз. 7-ші киномызды кинопрокатқа түсіру жоспарда бар. Толық метражды фильм арнайы осы барлық Қазақстанның кинотеатрларында көрсететін болады. Ол үшін мен жаңа қысқа метражды фильм арқылы өзім режиссер болып, тәжірибе жинап, бірінші кинода кемшіліктерді біз екінші кинода қайталаған жоқпыз. Екінші кинода да сынды қабылдаймыз, кемшіліктер бар, жоқ емес енді. Ол кемшіліктер үшінші кинода қайталамаймыз. Сөйтіп пісіп 7-ші киномызда Құдай қаласа осы өзіңіз дұрыс айтыңыз, біткен іске сыншы көп дейді. Сынды кім айтты сізге? Енді сынды осы кино саласында жүрген өзіміздің достарымыз бар, жүрген бітіріп келген
осы өнерде жүрген өзіміздің достарымыз ғой, енді дос жылатып айтады, дұшпан қуантып айтады дейді. Шынайы достарымыз келіп айтып жатыр. Біз қайта сынды қабылдаймыз, кемшіліктер болса оны түзетуге, келесіде қайталамауға біз жұмыс жасап жатырмыз. Енді «Сүйгенді сүй» атты киномызды жаңа айтып жатырмын ғой. Біз ұжымда барлығы жаңағы оператордың оқуын, болмаса режиссердің оқуын, монтажердің оқуын оқымаған жігіттер. Бізде жаңағы осы «Сүйгенді сүй» Белес киносын монтаждаған, өз жаңағы «Сүйгенді сүй» атты киноны түсірген жігіт, жас жігіт, мамандығы медик. Бірақ өзі бала кезден сүйетіні осы видео түсіру, монтаж жасау. Егізбай Наурызбай деген жігіт, жас жігіт, Қармақшының жігіті. Сол өзі түсірді, өзі монтаждады. Былай айтқанда, екі адаммен бір кино түсірдік қой, өзім продюсер болдым, режиссер болдым, сценарист болдым. Жаңа қасымызда оператор, монтажер, қасымызда актерлар. Бір 10 шақты адаммен бір киноны түсіріп шықтық. 10 шақты адам болғанымен, актерлармен қосқанда. Бұл қысқа метражды киноның қаржысы? Енді қаржысы бір 2 миллиондай ақша кетті, жасырмаймыз. Жаңа алатын техникаларымыз бар, жаңа бірнеше кинода свет бар, анау бар, мынау бар дегендей, жаңа тамағымыз бар, жаңағыдай реквизиттер бар, жаңағыдай кейбір жерге кіру үшін ақша, жаңа кафеден, неден деген сияқты. Кейбір кісілер болды енді жаңағы қолдау көрсетіп, өз кафесін тегін беріп деген сияқты. Бірақ қысқа метражды фильмдерге 2 миллиондай қаржы кетіп жатыр. Енді бұны бір спонсор арқылы түсірген жоқ, біз өзіміздің қаражатымызбен, біз одан бөлек жаңа GSM продюсерлік орталығы жанынан ашылған Аслан балалар киностудиясы да. Біз тек кино саласы, ролик болсын, одан бөлек той түсіреміз. Тойдан түскен қаражатымызды осы киноға салып жатырмыз қазір. Сол арқылы өз-өзімізді қамтып, жаңа 7-ші киномызды Құдай қаласа енді спонсорларға шығатын боламыз. Жасамырда енді жалпы мынау бүтін бір буын осы экранға телміріп отыр ғой қазіргі таңда. Енді бұл тұрғыда енді мынау киноның жалпы халыққа беріп отырған тәрбиесі турасында айтсақ, бұл тұрғыда енді «Сүйгенді сүй» фильмі қаншалықты маңызды саналады, оның түпкі мәні, тәрбиелік мәні турасында бір аз ойыңызды естісем. Жаңа айттым ғой, «Сүйгенді сүй». Енді кино әдемі басталады. Жаңағы қыз бен жігіттің өмірі, екеуі қыз бен жігіт болып жүреді. Сосын ана қыздың арам ойы жоқ, өзінің жан подружкасымен таныстырады. Жан подружкасы жаңағыдай байтқанда бір стерва деп айтадымыз ғой енді былай енді. Сондай ана жігітті пысықтау қыз ана жігіттің былай өзінің іс әрекеттерімен, қыз көрінер қылығымен дейді, қылығымен тартып алып, ана жігіт қалай анаған бас айналып қалған білмей қалады. Бірақ соңында бұл тәрбиелік мәні бар. Қыздарымыз, сендер қателеспеңдер, жан құрбылар, бір-бірлерін сатпаңдар. Жігіттер, сендер жаңағыдай қолда барда алтынның қадірін біліңдер. Өзінің қызынан артық қыз жоқ. Соңында жаңағы қыз бен жігіт қосылады. Ана бала кешірім сұрайды, соңында үйленуге ұсыныс тастайды. Сөйтіп екеуі соны аяқтаймыз. Тәрбиелік мәні бар. Енді біз кеше хэппи-энд жақсы барлығы. Жабық көрсетілімде де біз көрсеткенде де көп адам қолымызды алып, шыны керек ризашылығын білдіріп жатыр, жақсы комментарийлер айтып жатыр. Бізге енді қазаққа жақсы комментарий, мақтаулар айтса қуанамыз ғой. 40 жылда болмаған нәрсені жасылан сен 4 айда жасадың деп, бір сондай бір комментарийлер айтып жатыр. Шыны керек, ол мен үшін үлкен бір мотивация. Алға деген ұмтылыс. Құдай қаласа, бұдан да жақсы дүниелер түсіреміз деген ойдамыз. Одан бөлек жаңа Инстаграмға да жазып жатыр, жаңа Олимп дейміз ғой, букмерлік ойындарға байланысты жастарымыз қателесіп жатыр. Оған байланысты да біз киноның сценарийін бастап кеттік. Қазір оны да түсіреміз. Қазіргі кезде жастарымыз адасып жатыр, жас отбасылар ажырасып жатыр. Оның барлығы тапқан ақшасын, айлығын жаңағыдай ойын автоматтарына салып жатыр. Оған да бір тәрбиелік мәні бар, кинолар түсіру жоспарда бар. Бәрекелді. Бүгін біздің бағдарламамыздың төрінен табылып, осындай әдемі әңгіме құрғаныңыз үшін өзіңізге алғыс айтамыз. Шығармашылығыңыз шыңдала берсін. Рахмет сізге, сәттілік тілейміз. Рахмет.